Қолқаны қапқан жағымсыз иіс. Орал тұрғындары жергілікті биліктен қоқыс полигонын жабуды талап етті. Қаланың бар қалдығы төгілетін аумақтан бықсыған түтін тыныштық бермейтін былай тұрсын түрлі ауруға душар етеді екен. Талай табалдырықты тоздырған тұрғындар әкімдіктен полигонның нақты жабылатын уақытын айтуды сұрап отыр. Қоқыс полигоны бұрын қаладан 10 шақырым қашықтықта орналасқан болатын. Уақыт өте көлемі үлкейген соң Зашаған кентінің іргесіне жетті. Соның салдарынан бір аудан адамдары күн сайын бықсыған түтіннің тамақты қыштуынан еріксіз оянуға мәжбүр. Нағыз түннің ортасына қарай адамдар жақсы ұйқыға кете бастаған кезде, сол кезде үйдің ішін түтін алып кетеді. Ұйқыдан шошынғандай орнымыздан атып тұрамыз, жүгіріп не істерімізді білмейміз үйдің ішінде дейтін. Полигонның бықсығанына біраз болды. Кешқұрым қоқыстың түтіні аспанда қара түнек орнатып төнетін көрінеді. Тұрғындар төтеншеліктерге дамыл бермей хабарласқанымен қолдарынан келер қайран жоқ дейді. Қалалық облыстық әкімдіктен ешқандай көмек жоқ. Бұл деген бір жыл, екі жыл емес, уже 10 жылдан бері келе жатқан проблема. Сондықтан жоғары жақтан көмек сұраймыз. Түтіннен тіпті адамның жақын жердегі нәрсені де көре алмайсың. Ал қанша денсаулыққа зиян келіп жатыр. Қанша жылдан бері бұл мәселені шешуге әлі келмеген әкімдіктегілер тұрғындарды сабырға, сәл шыдамға шақырып отыр. Олардың айтуынша көп өтпей жаңа полигонның құрылысы басталады. Жаңа полигонның құрылысы аумағы жаңа 70 гектарды құрайды. Оның құрылысын жаңағы 2020 жылдың 2-ші жылдығында бастау жұмыстарына жаңа бюджеттік өтінім жаңа сұралатын болады қаражат. Жаңа қоқыс полигоны жұртшылықты жарылқағанша ескісі жұмысын тоқтатпайды. Яғни денсаулығына алаңдаған тұрғындардың ашуды төзімге жеңдіруден басқа амалы жоқ. Асқарбек Қазанғап, Ирина Морозова, Андрей Симбиров, КТК Оралдан.